Гонконгта оппозиция өкілдері ереуілшке шықты. Олардың бас көтеруіне жергілікті баспа үйі басшысының үсті-үссіз жоғалып кетуі түрткі болған. Шеруге шыққандар іздеу жұмыстарының дұрыс жүргізілмей жатқанын айтып отыр. Жалпы соңғы екі айдың ішінде Қытай билігіне қатысты сыни кітаптар шығаратын баспа үйінің тағы төрт қызметкері үш түгелі жоғалып кеткен болатын. Наразы топ бұл аспан асты елінің арнайы қызмет өкілдерінің ісі болуы мүмкін деп топшылайды.